қайырлы таң қазақ елі. Және де өте пәк, өте кербез, өте керім, Мекке мен Мединеде мекен едің деп алмасақын суреттеген көкше жері. Барша баршаларыңызға таңның сәлемін жолдап, біз көкше нұры таңғы танымды көңіл ашар бағдарламасын бастаймыз. Доброе утро, наши дорогие, любимые телезрители. Несмотря на то, что на улице такая хмурая погода, идет небольшой дождик, но мы желаем вам приятного пробуждения. Заварите вкусного ароматного чая и начните это утро с нами, с программой «Кокшен Уры». И с вами сегодня мой соведущий Байбалат. Және де, Диана, құрметті телекөрермендер, ерте тұрған адамның мақсаты да ерте тұрады екен. Ал ұйықтап жатқан адамның бақыты да бірге ұйықтап жатса керек, осыған байланысты қазақ, ерте тұрған еркектің ырысы артық, ерте тұрған әйелдің бірісі артық деген. Сондықтан мейлінше ерте тұрып жүріңіздер дегіміз келеді жатыр. Ну, конечно, это хороший совет, но мы все знаем, как приятно утром понежиться в теплой кровати перед работой. И, как ты знаешь, если начинать утро с приятной музыки, весь день проходит просто замечательно. Я өте дұрыс айтасын, жалпы. Ендеше, көрермендерімізді көп күттірмей, әдетімізден жаңылмай, музыкалық үзіліске кезек берек, содан кейін бағдарламамызды әрмен қарай жалғастыратын боламыз. Да, давайте вместе послушаем приятную музыку. Көрсе де тағдыр қыспағын, тізе бүктірген дұшпан. Бағырыс қонған басына, байтағым Қазақстаны. Қазылды алаш шанасы, тарихы терең тамырлы, Қырғызстан түркі даласы. Жастары рухты жалынды Үстік міне осындай ай Талтығыл тазы қадірлі Талтығыл тазы қадірлі Сол түстігін деп сөйлесін Дауысын көпке жаңғырған Қызғыштай қорғап батырлар ай Қызыл жарымды қалдырған Табиғатымен таңдылған Даласы дарқан сол түстік Салтанатымен сән құрған Барқы яғын тоздырып ай Қанатын құстың талдырған Қанатын құстың Қылыштан өткір тілдері айын
Отанды сүйу иманнан, отанды сүйу иманнан, отанды сүйу иманнан, отанды сүйу иманнан. Біз осындай керемет нотада бағдарламамыз дәрмен қарай жалғастырамыз. Жалпы осы таңғы уақыттың ауа райын жұтсаң бір көкірегіне қуаныш ұялайды ғой. Ал бүгінгі күн тіпті керемет болып тұр таңертең. Қасиетті жұма күнде Алланың нұры, яғни жауын жауып тұр далада, керемет болды. Да, очень свежо, приятно на улице, несмотря на то, что немножко серо. Иә, жалпы осындай уақытта таңғы жаттығу жасасаң да адамның ағзасына берер пайдасы зор екен білеміз. Иә, спорт дегеннің өзі өмір екен білеміз. Кез келген физикалық жаттығу жасау барысында мидың жұмыс істеу барысы екі есеге артады екен. Тағы да сондай адам денсаулығына берер пайдасы жаңа ғана айтып өттік, шаң теңіздеп. Ендеше кезекті біздің денсаулыққа өте пайдалы таңғы жаттығу. Да, у нас есть такая замечательная рубрика 3-4, которая помогает нашим телезрителям правильно, грамотно делать зарядку. Ну и также хочется напомнить, что во многих школах перед утренними занятиями обязательно вводится зарядка, чтобы ученики окончательно проснулись и уже бодрыми принялись грызть гранит науки. Я представляю, что было бы, если бы также это ввели у нас на рабочих местах. Все бы энергично приступали бы к своей работе. Өте дұрыс айтасың, ендеше назарларыңыз бізде болсын, экранға назар аударайық. Доброе утро, меня зовут Ксения, я инструктор по фитнесу, и сегодня у нас разминка с гантелями. Шагом марш. Марш. 4, 3, 2, 1, делаем вдох. Выдох, еще вдох, выдох, марш, 4, 3, 2, степ-тач, вправо, 4, 3, еще 2, 1, захлёст на каждый счет, захлёст, 4, 3, 2, степ-тач, еще степ-тач, 4, 3, 2, 1, руки на пояс, 4, 3, осталось 2, 1, open step, вправо, 4, 3, еще 2, 1, добавили руку в сторону, 4, 3, еще 2, 1, рука наверх, вверх, вверх, 4, 3, 2, 1, руки перед собой, разворот корпуса вправо, 4, 3, 2, 1, собрали ноги, перешли на марш, делаем вдох, выдох, еще вдох, выдох, берем гантели, ноги на ширине плеч, разводим руки в сторону, на 2 счета в сторону, 2, вниз, 2, наверх, 2, вниз, еще 2, на каждый счет, 8, 7, еще 6, 5, 4, три, осталось 2, 1, 3, пружина, 3, 2, 1, вниз, 3, 2, 1, на каждый счет, 8, 7, 6, еще 5, 4, 3, осталось 2, 1, наверху пружина, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили руки вниз, завели перед собой. Вперед. 2. Вперед. 2. Вниз. На 2 счета наверх. На 2 счета вниз. Последний раз. На каждый счет. 8. 7. Осталось 6. 5.
4, 3, 2, 1, 3, качаем, 3, 2, 1, вниз, 3, 2, 1, последний раз, на каждый счет, еще 4, 3, осталось 2, 1, наверху пружина, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили руки вниз, присед. 2, вниз, 2, наверх. На 2 счета вниз, на 2 счета наверх. Еще. На каждый счет вниз, наверх. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 3, качаем, 3, 2, 1, наверх, 3, 2, 1, еще 2, 3, 2, 1, последний раз, на каждый счет, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 внизу пружина, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, наверх выросли, убираем гантели, ноги ставим шире, делаем вдох, выдох, еще один вдох, и выдох, ушли вниз, перешли в правую сторону, ушли влево. Центр, обхватили ноги руками, потянулись вперед. Ладони вниз, аккуратно собрали ноги вместе. И начиная от поясницы, медленно раскручиваем позвоночник наверх. Плечи заводим назад. Один, два, три. Шире шаг, правая рука в сторону, левая рука в сторону. Красиво встали, себе похлопали. Молодцы. Спортом позанимались, все проснулись, ну а у нас для вас есть небольшой, но очень приятный сюрприз. Расскажи, пожалуйста. Я хмельтый гуляндер. Сегодня без них багдарламан негизги тахрабы уездюнинг зикраннан курбатургандай Казахстан Республикасына кызмет этемин деп айталат. Ягни тепсе темир үзетін аузымен таш шайна кум түкірген нағыз еркектердің ұраны. Мамыр айы мерекелермен жарқын мейрамдардың айы екенін білеміз. Алда 7 мамыр отан қорғаушылар күні келе жатыр. Баршаларыңызға мереке құтты болсын дегіміз келеді. Бүгінгі біздің шығарылым осы мерекеге тікелей байланысты. Осы орайда бүгінгі сауалымызды оқып өтейік жалпы. Бірінші сұрақ, 7 мамыр отан қорғаушылар күні деп қай жылдан бастап жарияланды? Және де екінші сұрағымызға келетін болсақ, Қазақстан елі жалпы қанша елдермен шекараласады, шектеседі жалпы. Бұл сұрақтардың дұрыс жауабын дөп басып айтқан көрермендерге біз арнатынан сыйлықтар ұсынамыз. Оны дәл қазір менің әріптесім Диана айтып беретін болады. Да, и мы хотим напомнить, что впереди у нас великий праздник, День защитника Отечества у нас в Казахстане. И наша сегодняшняя программа посвящается вот этому празднику. Поздравляю тебя с наступающим праздником и всех наших мужчин в Казахстане. И сегодня хотим разыграть билет. Это к нам приезжают в Кокшетау заслуженные артисты России, популярные звезды программы «Кривое зеркало», а именно Карен Аванесян и Абит Асомов. Такие билеты вы можете у нас выиграть, позвонив по номеру прямого эфира 252505 и ответив всего на два легких вопроса. С какими государствами граничит Казахстан и с какого года празднуется День защитника Отечества? Звоните, мы обязательно вас выслушаем. Я, құрметті көрермендер, жалпы көрермендер ойланып алғанша, біздің қонақтарымыз дайындалып алғанша, кезекті бір әсем әнге берсек, содан кейін сұхбатымыз жалғасады. Замечательная идея, давайте вместе послушаем музыку. Байлығы, ақылы достай, асқардай айбыны.
жігіттері данамыздың сөзі жатқан байға араған оқ пенен оқа қазақтың бұлдары қазақтың өзі Қазақтың жігіттері, бабамыздың көзі, Қазақтың жігіттері, данамыздың сөзі, жатқан байға араған, оқ пенен оқа, Қазақтың ұлдары, Қазақтың өзі. Еще раз доброе утро, а у нас в эфире сразу звонок. Мы вас слушаем. Доброе утро. Ендеше бізге қоңырау шалған көрерменіміз бар екен. Қайдарлы Диана, бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін деймін. Дала жаңбырлы болғанмен көңілге өте керемет, себебі алда осындай жақсы берекелер келе жатыр. Барлық қазақстандықтарды, ақмолалықтарды, жерлестерімізді, барлық ер азаматтарды осы әскер саласында қызмет жасап жатқан барлық ару қыздарды, қыз-келіншектерді осындай отан қорғаушылар күнімен құттықтаймын. Барлықтарына абырой, ең басты денсаулық тілеймін. Отанымыз аман болсын, еліміз тыныш болсын. Және де осы бір сұраққа жауап берейін деп едім. Елбасының жарлығымен отан қорғаушылар күні 1992 жылдың 7 мамырынан бастап елімізде ресми мереке болып тойланып келеді. Совершенно верно, Жадра, мы вас поздравляем с наступающим праздником тоже. И вы выиграли у нас один билет. Приятно провести вам вечер. Это состоится 5 мая в 8 вечера. Ой, в 6 вечера. Я, біздің хабарласқан тұрақты көрерменімізге рахмет айтамыз. Я бір сұраққа жауап берді, әрине дұрыс жауап берді, дөп басып айтты. Билетіңізді өзіңіз келіп алып кетуіңізге болады. Ал екінші біздің сұрағымыз, Қазақстан Республикасы неше мемлекетпен шектеседі? Да, у нас остался последний вопрос. Да, с какими странами граничит Казахстан? И мы сейчас хотим вас познакомить с нашими гостями. Это наши защитники Отечества. И узнаем у них, как они живут, чем занимаются и как празднуют этот праздник. Я таныстырып өтейік жалпы. Бірінші қонағымыз ол материалдық қамтамасыз ету ротасының маман жүргізушісі Алпысбаев Қанағат. И у нас в студии лейтенант Танибергенов Ерік Жан. Все верно? И хотим сразу у вас узнать, как у вас настроение, как началось ваше утро? Настроение отличное. Если сказать по-военному, это боевое.
Здорово. Вот, с утра встали. Каждое утро у вас такое ранее или... Ну, можно сказать и так, потому что приходить в 6 часов, и приходим к личному составу в роту. Как знаете, у солдатов подъем в 6 часов, в 6 часов утра. И у них начинается по распорядку дня утренняя физическая зарядка, там занимаются спортом. А вот у нас есть такая рубрика 3-4, вы им не включаете ее для утренней физической зарядки? Ну, такое еще не приходилось. Вы бы стерли не жат, то у вас кашашар. Спортивная масса работает. Тяжело вставать в 6 утра? Жок, басында қиын болып жүрді, одан кейін үйреніп кетесің. Алтыда подъем деген сөз сіз ақ өзің ояну емес. Жалпы ерте тұрып сіздерге ешқандай жаңалық емес дейсіздер ғой. Жалпы сұрағым келіп отқаны, өзіңіз жайлы және қанағат. Шағын біз таныстырып өттік, атыңыз деген айттық. Өзіңіз жайлы толық біздің телекөрермендерге таныстырып өтсеңіз. Да, познакомьте наших телезрителей с вами, с вами поближе. Расскажите о себе. Толық айтып өтсең. Мен Қатардағы Алпысбаев, материалдық қамтамасыз ету орталығының маман жүргізушісі болам. Отандық борышымды өтеп жатқаныма 10 айдан асты. Құдай қаласа, отан алдына борышымды, парызымды өтеп, 2 айдан кейін үйге қайтамын. Негізі өзің қай жақтан боласың? Алматы облысы, Шелек ауылының тұрғынымын. Өте тамаша. А вы, Ерекжан? Я уроженец Алматинской области тоже. Тоже, да? Карасайский район, село Шхуна. Там учился, после обучения вот, поступил в Петропавловский военный институт. Окончил в 2017 году. По распределению командования Национальной гвардии я прохожу службу нашей воинской части, Кокштаб. 55-10. В должности заместителя командира рота по воспитательной социальной правовой работе. В роте материально-техническое обеспечение. Рахмет, ендеше, осы жерден сәл сұхбатымызды үзе тұрып, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, жалпы сол кісіге кезек берсек. Доброе утро, вы в эфире, мы вас слушаем. Екі сұраққа жауап берейін де, Марты Мұғжасар Иманғалайұлы. Бірінші, 7 мамыр отан қорғау күнде жастарды бәрін құттықтаймын. Рахмет. Мы вас тоже поздравляем. Жауап. Қазақстан 5 мемлекетпен шекарас деп ойлаймын. Ресей, Қытай, Қырғыз, Өзбекстан, Түркменстан деп ойлаймын. Қырғызстан. Рахмет көп-көп бізге хабарласқаныңызға. Әрине, бұл сұрақтың жауабы дұрыс. Дұрыс. Совершенно верно, вы выигрываете еще один билет. Можете забрать, у вас его прямо у нас в студии. Я білмейтін болсаңыздар, біздің жалпы мекен жайымызды айта кетейік. Көйбіш көшесі 19-шы үй. Осында келіп, өздеріңіздің ұтып алған билеттеріңізді, сыйлықтарыңызды алып кетулеріңізге болады. Да, приятно проведите время 5 мая в 6 вечера. Енді ары қарай жалғастырып едік. Және сөзіңізді бөліп тастадық қой, ары қарай жалғастыра беріңіз. Вот в данный момент заместитель командира роты. В основном моя работа зависит от воспитания личного состава. Воспитание. И одновременно идет социальная работа и психологическая работа. Получается. Сложно работать с молодежью уже, с молодыми взрослыми ребятами, со своими характерами все. Да, и есть. Как справляетесь? Сколько людей, столько и характер, столько и личностей, столько психологии. Нужно изучать, работать каждый раз новые лица. Потому что сейчас уже годичная система, и получается полгода личный состав. Уже год, далее проходит через полгода другой молодой состав. У них адаптация идет. Кто-то в семье было 3-4 человека, кто-то был один. Там коллективизация, адаптация личного состава. Это приходится с опытом. Вот мы сейчас в данный момент тоже, я как молодой состав, офицер состава воинской части, тоже отрабатываю свой опыт работы с личным составом. Ну, сейчас многие солдаты сейчас уже высшим образованием, они приходят осознанно, они уже знают, чего хотят, что хотят, и уже и многие уже с творчеством. У нас есть солдаты, которые на саксофоне играют,
на дамбре, на гитаре, пою, танцую. Сіздердің жалпы баяны оркестрлеріңіз бар ма жалпы? Бізде жоқ. Онда жоқ, а? Бізде әзірше жоқ, но болашақта жасалады деген ойдамыз. Вот в данный момент. И они обучаются боевой подготовке, спортом занимаются. И разносторонне еще музыка, там есть, которые кружки, не как кружки, а, но на та же с мероприятиях выступают солдаты, показывают, что они могут. И есть некоторые, которые даже открывают себе новые таланты, да, которых не таланты. Было. А вы, кстати, что-нибудь открыли в себе интересное? Әскерге келіп сурет, өзімнің сурет салатынымды білмедім. Әскерге келіп өзімнің сондай талантым бар екенін байқадым. Очень замечательно, здорово. А вы после школы пришли или вот после университета, колледжа? Мен Алматы қаласындағы Нархоз университетін екінші курсын бітірдім. Бұрынғы Тұрар Рысқұлов дейді. Қаржы маманында оқыдым. Академ отпуск дейді ол. Соны алып, әскерге кетуіме тура келді. С теплых краев приехали, долго адаптировались к климату? Ну, я бы не сказал бы, я обучался в Петропавловске 4 года. И после окончания учебы я перевелся сюда. Я как бы уже 5-й год, можно сказать. А, ну да, уже адаптировались. Ендеше, құрметті қонақтар, қарсы болмасаңыздар, осы жерден сұхбатымызды үзе тұрып, біз келесі айдарымызға кезек берсек. Ендеше, құрметті көрермендер, біз келесі айдарымызға кезек береміз. Біздің сіздердің назарларыңызға дайындаған көптеген айдарларымыз бар. Соның бірі және де бірегейі тарихтағы осы күн деп аталады. Содан кейін біз сұхбатымызды жалғастыратын боламыз. Біздің арна қосулы болсын. Экраннан алыстамаңыздар. Да, не переключайтесь, сейчас будет рубрика «Этот день в истории». Очень интересная рубрика, которую для нас и для вас приготовили наши коллеги. Давайте вместе посмотрим и дальше будем знакомиться с нашими гостями. В 1939 году 4 мая был создан Союз композиторов Казахстана. 4 мая 1993 года в Казахском государственном театре оперы и балета имени Абая состоялась церемония традиционного казахского обряда «Тусау-кесер», посвященная открытию городского фонда имени Абая. 17 лет назад, 4 мая, в Сарыагашском районе Южно-Казахстанской области был установлен памятник Толеби. 4 мая 2007 года введен в эксплуатацию 235-километровый участок новой железнодорожной линии Хромтау-Алтынсарин. В 2010 году, 4 мая, городское управление архивов и документации, а также Государственный архив Астаны в честь 65-летия Великой Победы презентовали книгу-сборник архивных документов «Акмолинцы на фронте и в тылу». 4 мая, 3 года назад, «Казахстанская правда» выпустила книгу о победителях «Свет Победы». Издание является сборником статей, в разное время опубликованных на страницах республиканской газеты «Казахстанская правда». В 1878 году, 4 мая, Томас Эдисон впервые публично продемонстрировал изобретенный им фонограф. 4 мая 1934 года родился российский театральный режиссер и педагог, профессор, народный артист России Леонид Хейфис. 39 лет назад, 4 мая, Маргарет Тэтчер стала премьер-министром Великобритании и первая женщина на этом посту. 4 мая 1964 года в Бирмингеме прошло первое публичное выступление рок-группы основоположников прогрессивного рока «Муди Блюз». 4 мая во всем мире празднуется Международный день пожарных. Праздник установлен в 1999 году в память о трагической гибели пятерых пожарных в лесном пожаре в Австралии. 4 мая поклонники всемирно известной киносаги «Звездные войны» отмечают неформальный, но оттого не менее интересный праздник – День Звездных войн. Еще раз доброе-доброе утро всем тем, кто только что к нам присоединился, проснулся. Если вы посмотрели нашу рубрику и у вас есть чем ее дополнить, есть свои истории, что произошло в этот день, вы можете позвонить к нам по номеру прямого эфира 252505, и мы с удовольствием вас послушаем. Я дұрыс айтасың, жалпы тарихта болған оқиғалар жайлы құлақ қағыс болдық, ал біздің бүгінгі студияда тарихта қаларлық деп айтсақ болады, сұхбат жүріп атыр, ендеше сонармен қарай жалғастырамыз. Жалпы осы қанағат сене сұрағым келіп отыр, осы әскер, темірдей тәртіп саған нені үйретті жалпы? Шыдамдылықты. Басында әрине қиындау болады. Одан кейін уақыт өте келе осы біздің тәрбие жөніндегі орынбасарым бізге
әкедей, шешедей болып кетеді. Біздің жаңа еркеліктерімізді ауырып қалсаң көңіліңді аулайтын. Сондай. Поэтому говорят, да, что сослуживцы у мужчин очень хорошо ценятся, как верная и крепкая дружба. Ерикжан, подскажите, вот вы уже давно в этой профессии, дома как-то отражается, что вы вот по распорядку встаете, на работе всех строите? Ну, как получается? Адаптация, которая уже пятый год уже я в воинской службе, получается. Даже первый год обучения, я когда домой приходил, мне приходилось, что первый день дома, я как бы нету никакого солдата, нету никого. По-любому встаешь в 6 часов сам по себе. Все равно, да? Серьезно. Уже по распорядку, раньше кушали по распорядку, завтрак, обед. Уже. Я уже знаю, что в 8 часов нужно уже кушать, уже организм требует. И в данный момент, как и офицерского состава, сейчас утром умывались холодной водой. Если я не моюсь холодной водой, значит я условно буду ходить. Нужно обязательно холодную воду. В 6 часов встаешь, нужно пробежаться, а организм требует уже. Здорово. Что встаешь, пробежка, потом идешь на работу. А вот смотрите, мы знаем, что в школе в старших классах проводят военные сборы небольшие. Сильно отличаются от армейской нагрузки? Это в школах, я думаю, что это хорошая программа, что в начальных классах, начальная военная подготовка. Да. Полевые сборы, да, куда-то полевые сборы. Уезжают ребята. Ну, это как бы знакомят школьников, это как бы на воинскую деятельность, на воинскую жизнь. Как бы. Но у нас немножко то же самое, но немножко будет помобилизованнее и немножко боевой, с боевой оружием. Там есть, они будут караулы, наряды. Немножко будет своя нюанса. Жалпы ханағатын, он ай өзің әскердік борышын дөте батысың. Жалпы болашаққа деген жоспарың қандай? Осы мамандық бойынша арғарай жалғастыру ойында бар ма? Сол жәнде. Болашақта осы мамандықты жалғастыру ойда бар, бірақ тәртіп жағынан, яғни полиция қызметкері, не жұмысқа тұрсам деп. Вы в семье первый будете служить в полиции, вот, в военно? Отпасында біз үшеміз, екі әпкем бар, мен үйдің кенжесі, және бірінші полиция қызметкері деп ойлаймын. Үйдің еркесі болып армияға келгенде қиын болды ма? Иә, басында әрине қиын болды. Үйдегілер кішкене уайымдап, тамақ ішкен кезде тәбеттер жоқ. Содан кейін әкем батасын берді. Өзі де кезінде әскерде болған, өзінің батасын беріп, осылай отанның алдындағы борышымды өтеп, аман есен кел деп, оларды қимастан жіберді. А вы в семье один или у вас еще есть брат? Семье у нас четверо. Получается, за мной еще три братишки. У нас, как сказать, династия идет всех полицейских, но родственников, как сказать, отцовской линии. Я пошел по стопам военных. Но у меня, который после меня братишка, он сейчас данными тоже обучается, но обучается он в полиции, в Академии МВД. Я сам как стал первым военным в семье. Но после меня уже начали другую профессию выбирать. Ну, отец в данный момент пенсионер, получается, офицер полиции в запасе тоже. Ну, тоже служил армейскую жизнь, знает, армейская Москва тоже знает, служил еще в советское время, в далеком Германии. Так что ему тоже знакома и эта сфера деятельности. А ты не думал тоже пройти военную службу? Әрине, енді әрбір еркектің ол басындағы борышы міндеті деп білем. Енді әскерге барып білеміз міндетті түрде алдағы уақытта. Жалпы осыған байланысты қанағат, қазіргі жастардың арасы болсын, еркектерден әскерге бармай қашып жүретіндер де бар, ондайлар бар ғой. Иә. Осыларға не айтар едіңіз кеңес жалпы құлақ қағыс ретінде? Құлақ қағыс ретінде
міндет ғой енді ол. Чтобы не боялись, а воспринимали это как честь. Жоқ, қазір қыз тектес қыздарға деп шаштарын өсіріп, яғни сол жағынан көбейіп бара жатыр жастарымыз. Терең тұңғиыққа батып деймін. Сол айтарым, әскерге барып, отандық борыштарыңды өтеп, жаңа еркектік намыстарыңды оятып, әскерге бару керек деп ойлаймын. Сіз не айтар едіңіз жалпы осыларға? Я бы хотел призвать их, потому что защищать Родину придется нам, мужчинам. И я думаю, всегда должно быть мы. Качество, мужское качество у нас должно быть превыше всего. Потому что наши предки, они тоже айдадлы, найзаны ушмен, блектын кушмен қолған қалған. И это было далекие 17-18 век. Потом наши предки идет Бауыржан Момышұлы, который всю войну прошел. Великий полководец наш казахский, они тоже защищали Родину. И сейчас настало время наше. Наше – это не 20 век, это уже 21 век, который уже в данный момент, как сказал наш Ельбасы, сейчас государство уже в руках молодежи. И как молодежь мы должны уже осознать такой груз ответственности. Нужно быть защитником нашего Отечества. Володины, потому что нам или, не знаю, басқа, кім оны қорғайды? Дұрыс айтасыз. Совершенно верно. История Казахстана у нас очень богата батырами, прославленными, которые были великими завоевателями. Ну и, как говорится, в темные времена всегда хорошо видно светлых людей. Слава Богу, у нас светлые времена, и мы думаем, что ваши заслуги все равно мы замечаем. Поддерживаем, уважаем. Да, дұрыс айтасыз. Қазақ, сіз қорған басаңыз, біз қорған басаңыз, кім қорғайды? У нас в данный момент вот наши батыры, как говорится, в мирное время есть подвигу. Наш халқаһарманы Қайрат Үмбетов, который спас солдата. Есть Ербол Атарбаев, который один противостоял 22 заключенным, которые вахтал. Есть Жандос Баянбаев. Во время конвоирования осужденных тоже предатель сделал побег. Это наши герои, которые в данный момент мы знаем. И тоже из новых солдатов, которые нам приходят, мы говорим, вот наши герои, они доблестью, своей честью защитили. Они настоящие герои своей Родины. Ну, очень здорово, что вы озвучили, потому что мало кому известны наши настоящие герои. Да. Спасибо. Рахмет. Жалпы. Өте керемет сұхбат болып жатыр. Осы жерден сәл үзе тұрып, біз тағы да бір айдарымызға кезек беріп алайық, содан кейін жалғастыратын боламыз. Да, наши коллеги подготовили еще одну рубрику для вас. Давайте с удовольствием все вместе ее посмотрим. Нечто удивительное произошло в Сан-Себастьян-де-Ла-Гомера на испанском острове. В пустом, некогда жилом доме, обнаружено осиное гнездо высотой около 7 метров. Обнаруженное осиное гнездо является самым большим из когда-либо найденных. Согласно книге рекордов Гиннесса, ранее самое крупное гнездо этих опасных насекомых было обнаружено в Ваймакау в Новой Зеландии в апреле 1963 года. Высота этого жилища для ос была впечатляющая – 3,7 метра, 1,5 метра в диаметре и 5,5 метра по периметру. Американская пара Кэндис Фрейзи и Стив Любански создали в своем доме целый музей кроликов, благодаря чему и попали в Книгу рекордов Гиннесса. В настоящее время в доме американцев в Пасадене, Калифорния, собрано 28 500 различных предметов и объектов, связанных со столь любимыми ими кроликами и зайцами. Дизайнер Генри Холланд продемонстрировал самое длинное платье в мире на открытии нового торгового центра Троицы в Литси. Уникальное платье заняло площадь в центре торгового комплекса в 480 квадратных метров. В Японии изготовили самую маленькую книгу в мире под названием «Цветы четырех сезонов». Книга размером 0,75 на 0,75 мм представляет собой справочник по всем цветам и растениям Японии, а на ее изготовление ушло более 8 месяцев. Решительная непалка Чхурим Шерпа стала первой в мире женщиной, достигшей вершины горы Эверест дважды за один сезон, к тому же всего за 11 дней.
Китайский дизайнер Крис Лу представил эксклюзивные сияющие туфли The Charm of Rolls-Royce, инкрустированные самым большим количеством бриллиантов в мире. Оригинальные одновременно роскошные туфли на высоком каблуке, на создание которых дизайнеров вдохновил дизайн известного автомобиля Rolls-Royce Phantom, выставлены на продажу в магазине в Гуанчжоу, провинция Гуандун, за немалую цену в $5300. В день празднования 20-летия независимости Республики Казахстан молодежь страны решила организовать масштабную акцию, основной задумкой которой стал флешмоб с танцем «Каражорга». Событие произошло 16 декабря 2012 года в Астане, где международные и местные наблюдатели зафиксировали самое массовое исполнение национального танца. Біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастыратын боламыз. Я, бүгінгі күннің тақырыбы Қазақстан Республикасына қызмет етемін деп аталады. Жалпы алда келатқан 7 мамыр мейрамға қарсы осы шығып отырмыз. Жалпы біздің елдің жігіттері, жігіттердің төресі, біздің елдің жігіттері ұлы Нұқтың кемесі деп Есенқұл Жақыпбек атамыз жырлап кеткендей, жалпы біздің көкше жерінде де баяғы салсерлерден бастап Мәлік Қабдулин бабамыз бар. Әзірге дейін сол асылдардың, алтындардың тұяғы сынығы әлі күнге дейін біздің көкше жерінде жалпы жоқ емес бар. Солардың бірі және де бірегей біздің бүгін студиямызда қонақта. Солармен әрмен қарай сұхбатымызды жалғастырсақ. Да, и хотим напомнить, что у нас в студии наши защитники Отечества, наша опора, надежда, можем так сказать. Это лейтенант Танибергенов Ерикжан. Және де материалдық қамтамасыз ету ротасының маман жүргізушісі Алпысбаев Қанағат. Жалпы жаңа айтып өттіңіздер ғой өздеріңіз. 7 мамыр алда мереке келе жатыр. Осыған дайындық қалай? Қандай жоспарлар бар? Осы жайында бөлісіп өтсеңіздер. 7 мамырға бізде әскери бөлімде Көкшетау қаласының әкімшілігімен байланысты іс-шаралар өтеді. Әскери бөлімде. Да, какие мероприятия запланированы? Да, что хотите сделать? Да, это как сказать, это акиматом город Кокштав будет проводиться военный парад, как мини, на территории воинской части. Только на территории воинской части, да? Ну, в этом году мы захотели, как сказать, нам будем делать парад уже внутри части. Связано же это воинская часть, воинский расклад связан с этим. Сами для себя так скрыто решили сделать, никого не покажете? Это будет открыто. Можно сказать, открыто делать. Это в данный момент я еще не уточнился. А то мы привыкли, что в такие дни на площади народ собирается. Жалпы бұрындар білетін біз мектептен бастап колледжде болсын, мына орталықта әскери шерулер болатын еді. Ондайлар ұйымдастырып тұра ма жалпы? Ондай ұйымдастырылуы мүмкін. Мен бірақ ол жағын толық білмеймін. Өйткені жыл сайын әскери әндер айту. Өтілу керек қалада марш, строевых песен. Это на конкурсной основе или просто идет? Это просто идет. Это получается, будут запевать все советские старые военные песни. На этот момент я особо точно не знаю. Наше руководство, они больше всего знают. Вот в внутреннем распорядке у вас проводятся смотры художественной самодеятельности, можно так сказать? Я Рине, мирам нарда бізде спорт жарыстар ұйымдастырылып отырады. Басқа да роталармен дейді ғой. Өзіміздің күшімізді сынасып көрсеміз. Яғни кіртасын көтеру, арқан тарту деген сияқты. Жүгіру, неше түрлі эстафеталық ойындар. Сонымен біздің мейрамымыз осындай спорттық жарыста өтеді. А в творческом направлении? В творческом направлении у нас проводится. Мы квартал один или два раза, даже вроде проводится месяц один раз. Художественная самодеятельность будем там показывать, точнее показываем Личеславу, что у нас есть солдаты, которые поют, играют на инструментах, есть свои личного характера. Там стихи пишут, склонные которым, что солдаты тоже, у них есть таланты, что среди них есть таланты, и мы это показываем.
Вот как вы сказали, что вы занимаетесь именно психологическим воспитанием, правильно я понимаю? Ну, входит воспитание личности вас. Который склон тоже есть, психологическая работа совместно есть и социальная работа. А правда ли то, что вот таланты, творческая наклонность определяет характер? Да. Есть солдаты, которые они много задумываются, они много пишут стихи, например. Они, как сказать, муза, сидят и смотрят на весь расклад воинский и пишут стихи. Есть, которые веселые, поют, нравятся, танцующие есть. Есть, которые более такие, сказать, сдержанные, они играют на инструментах. Ну, каждая психология солдата будет выбирать инструмент и деятельность по своему характеру. Жалпы, әскер мен музыкан сабақтастыратын болсақ, гитара ұстап отырып, барлық ән айтып отқан жігіттер көз алдыңа келеді жалпы, иә, бұрыннан бұл қағида бар ғой жалпы. Да, бар. У нас, например, по плану, с воскресенья у них идет план выходного дня, например. Здесь в воскресенье уже не распорядок, а составляется план выходного дня. Они в этот день есть специальные часы, где они разговаривают с родителями, звонят, играют шашки, шахматы с друг другом. И бывает, что по собственному желанию, может, гитары там все собираются, гитары играют. Это называется увольнительные, правильно? Нет, это называется выходной день, план выходного дня. Ага. Увольнительные даются. Ну, уже к лету солдаты уходят в городское увольнение. А вот по воскресеньям, то есть у них нет свободного доступа гулять по городу и так далее? Ну, воскресенье это есть, если дадут увольнение. Например, есть усиление. Усиление дни, например, они не выходят в увольнение, потому что нужно быть в боевой готовности. А в такие выходные дни им предоставляется увольнение, чтобы выйти в городское увольнение. Прогуляться. Но в определенное строго время нужно вернуться, правильно? Да. Это там есть. Ну вот мы сейчас замечаем, что когда идешь по городу, в темное время суток светлое, вот очень много наших защитников, можем так сказать, и стало так спокойно на душе. Ежедневная наша служба, которая солдаты. Солдаты приходят, и уже через 3 месяца они так мы обучаем, и они входят на службу. Это называется патрульно-постовая служба. Солдаты, которые уже умелым действием есть, которые сейчас данные наши герои тоже, которые по городу Кокштаб уже не раз задержание делали. Да, какими полномочиями обладает патрульно-постовая служба? Они как бы представляются, видеть, если личный состав, точнее, как, человек, который ведущий, состояние алкогольного опьянения. Да, он имеет право, представляется, сразу связывается с органом внутренних дел и уточняет его данные, почему он, зачем, и как решает потом полиция, их забирают для оформления, уточнения. Это там, если жалпы, өзің Алматыдан келіп жатсың, біздің Көкше жеріне, жалпы Көкшетау ұнай ма өзіңе, Көкшетау қаласы жалпы. Көкшетау қаласы. Несімен ұнайтын насыған? Ауасы таза. Өте таза, Қазақстандағы таза қалалардың біріне жатады деп ойлаймын. Желінен басқа Көкшетау. Барлығы тамаша дейсің. Өте тамаша. Ендеше осы жерден біз сұхбатымызды үзіп, тағы да бір айдарымызға кезек берсек. Уважаемые телезрители, наши коллеги подготовили для вас еще одну интересную рубрику. Давайте вместе посмотрим. Я жаңа ғана Көкшетау жайдан жай тілге тиек еткеніміз жоқ. Көкшетау бауырың жазық басың биік. Тасында ойнақтаған асыл киік. Оқ жетпес ұлым деген оғылан қой. Жұмбақтас жатқан ару шашын жиып. Бұл мекен тек қана көз тартар сұлулығымен ғана емес, тұнып тұрған сырларымен де көркем. Көкшетау қаласының кереметінде көз жүгіртейік. Біздің келесі айдарымызға кезек береміз. Жас жігіттердің басым бөлігін әскери қызмет қызықтыратыны белгілі. Олардың қатарында өрт сөндіруші, құтқарушы мамандығына қызығушылық танытып жатқандар аз емес. Бұл мамандық ең игілікті деп бекер айтылмаған, себебі өрт сөндіру адамдарды құтқару, нағыз ерлік.
Қиында аса ірі қауіпті жұмыс болғанымен көптеген ер азаматтар осы мамандықты таңдауда. Қазақстан Республикасының төтенше жағдайлар министрлігі мен Көкшетау техникалық институты. Көкшетау техникалық институтында өрт қауіпсіздігі мамандығы бойынша сырттай және іштей оқу түрінен өрт қауіпсіздік бакалавр біліктілігі берілу арқылы жоғары кәсіпті мамандарды даярлайды. Қазақстан Республикасының төтенше жағдайлар министрлігі Көкшетау техникалық институтына қабылдау және іріктеу ережесіне сәйкес институт іште оқу бөліміне Қазақстан Республикасының 25 жасқа дейін және оқу жылының басына дейін 17 жасқа толған орта және жалпы орта білімі бар әскери қызметке денсаулығы жарамды. Оқуға түсерде емтиханда қазақ немесе орыс тілі, Қазақстан тарихы, физика және математика пәндерінен жетістікпен тапсырған және сайыстан мүдірмей өткен азаматтар қабылданады. Институтта іште оқу мерзімі 4 жыл. Бұл шұғыл әскери қызметке теңеледі. Көкшетау техникалық институты курсанттары республикалық, облыстық және қалалық спорттық қоғамдық жұмыстарға белсене қатысады. Ұлы Отан соғысы және Ауған соғысы ардагерлеріне арналған әскери шерулерінің тұрақты қатысушылары қатарында. Аталған оқу орынның КВН командасы да үнемі жүлделі орындарды еншілейді. Іште оқуға түскен азаматтар казарма тәртібі бойынша мемлекет есебінен тамақтану мен шәкіртақымен қамтамасыз етіліп, жақсы жабдықталған жатақханада тұрады. Оқуды тәмамдаған соң түлектерге мемлекеттік үлгідегі диплом беріліп, арнайы өртке қарсы қызмет лейтенант атағы беріледі. Түлектер ары қарай Қазақстан Республикасының төтенше жағдайлар министрлігі органдарында және бөлімшелерінде қызметін жалғастыру үшін жолдама алады. Біздің тыныштығын қорғау әр азаматтың міндеті. Біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Жалпы бүгінгі күндеріңіздің өрнектері тек жақсылықтармен ғана өрілсін деген ізгі тілек айтқымыз келеді. Ал біз студиямыздан ары қарай қонақтарымызбен сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырайық. Вот смотрите, у нас к вам такой вопрос. Раньше служили 2 года. Вы служили 2 или 1 год? Я поступил, я, получается, школу окончил, потом закончил юридический колледж. Я после этого поступил в Петропавловский военный институт. У меня идет, как сказать, после колледжа. Есть солдаты, которые поступают сейчас. Они сейчас отслуживают определенный срок и поступают в военный институт и дальше продолжают воинскую жизнь. Вопрос состоит в том, что 2 года было много, или сейчас наоборот, то, что 1 год служит, этого мало? Как Я затрудняюсь на этот вопрос ответить, потому что, когда я начал уже воинскую службу, уже только была годичная система. Жалпы қанағат я жаңа бір жыл дегенде ол аз емес пе? Жалпы әскердің қыр-сырын меңгеруге бұл уақыт негіз жеткілікті ме? Бұрынғы 2 жыл дұрыс бет негіз? Бір жылда еріп кетуге ол жаңағы сарбаздың өзіне байланысты деп ойлаймын. Яғни жаңа әскери шайқастарды қарумен ату дегенде. Бір жыл жеткілікті дейсің ғой. Иә. Одан да қысқа мерзім бар ғой, қандай еді? Ол ондай мерзім. Ол жағын мен нақты айта алмаймын, өйткені ол бір айлық оқу деп есім. Бір айлық оқу. Месячное обучение, подготовка. Это, ну, я точно не знаю. Там есть возрастное ограничение, допустим, понимаешь, да, сколько вроде старше 25 возрастное. Лет или там, наоборот? До 29 или 28 так идет. Тоже. А вот мы знаем, что вот при университетах заменяют службу в армии. Военной кафедрой. Да, военной кафедрой. Это же совершенно разные вещи, они ну, как не получают сказать, такой опыт. Там обучаются по специальности. Например, есть врач, а в армии нужен военный врач. Но в первую очередь ставится его специальная деятельность – лечить людей. Вот. И у них одновременно идет военная кафедра обучать раскладу воинской деятельности. Да, строевая подготовка. Ну, строевая подготовка, изучение материально-технических характеристик автоматов, оружия, то же самое. Есть и в этих университетах тоже финансовые службы, юридические службы, которые тоже… В армии есть специальные должности. Они тоже проходят военную кафедру, тоже обучаются воинской жизни, деятельности, то же самое. У них прежде всего ценится специальная деятельность, их специальная деятельность. Да, по узкой специализации их обучают. Да. Ну, тоже неплохо. Мен жаны де тағыр білгім келіп отырған, осы контракт бойынша дейді ғой, әскерден кейін келісім шарт бойынша, халық бойынша. Осы жайында жалпы толығырақ айтып өтсеңіздер.
У нас... Бұған әрбір солдат елге берем ба жалпы? Да. Если солдат после окончания службы хочет дальше продолжить по контракту остаться, ему это разрешается, если он хочет. Это у нас получается каждый год идет отбор солдатам. Мы примерно когда остается месяц, два месяца с солдатом уже домой идти, мы спрашиваем, хотите ли вы поступить в военный институт? Кто сразу желает, мы собираем документы, проходим медосмотр и отправим в военный институт. Есть солдаты, которые хотят остаться по контракту. То же самое помогаем им, чтобы устроиться. Как они устроятся, помогаем адаптации первый год, чтобы они освоились. Ну, они уже не будут солдатами, они уже будут военнослужащим профессионалом обучаться. А как вы лично относитесь к женщинам военнослужащим, либо к женщинам, которые хотят работать в органах, в милиции? Женское ли это дело, вот скажем так? Ну, в нашем суровом мужском коллективе нужен какой-то цветочек. Так красиво сказали. Потому что, когда мужчина видит женщину, то же самое. Они могут сидеть просто целый день работать. Если есть женский коллектив, это есть... какой-то улыбка женская, если они там климат будет другой, и даже офицеры и военнослужащие будут себя более опрятнее вести тоже. Ну это есть дисциплинирование, этика, как говорится, больше будет соблюдаться. Ну здорово, просто большинство мнений это не женское дело, почему вы туда идете, хотя вот какой большой плюс вы сказали. Ну у нас медслужба, солдат, который лечится тоже. Лечит женщины, которые как бы можно сравнить с теплотой матери, которые спрашивают, как дела, как здоровье, их лечат, помогают. Тоже это работа женщин. Есть у нас тоже организация Женсовет. Они колоссальные проблемы решают, например, в части. Если у одного военнослужащего ребенок заболел, они собираются, решают эту проблему, например, какие проблемы, какие мероприятия связаны. Если есть праздники, например, связаны ко дню, например, защитника Отечества, тоже день детей, они тоже организовывают мероприятия, помогают. У них тоже работы много, женщин тоже работает. Сейчас на 7 мамыр Отан қорғаушылар күні бұл әйел солдаттарында негіз мерекесі болып келе ме, жоқ, тек қана еркектер еді ме? Ну, как сказать, наши воины, военнослужащие тоже казахстанские, тоже воевали. Нанчик Мамета, Алия Молдавулова, я могу сказать, что это, можно сказать, тоже праздник, наверное. Оксутер, бақыт екен, 8 марта бір сыйлы қалады, 7 мамырда бір сыйлы қалады, екі мерекелері бар. Да, немножко несправедливо, но что поделаем, защищает же нас тоже. Сондықтан ойланып енді әскери адам болуға жалпы тырысқан дұрыс екен, Диана. Иә, қай жағынан да берер пайдасы шаң теңіз екен. Ну, это немножко корыстно. Жалпы басында жаңа айтып өттіңіздер ғой, қаншама жарыстар, байқаулар ұйымдастырылып тұрады деп, иә, оны біз білеміз. Мысалға, қалада өтетін, мысалы, жайдарман ойындары болсын да, патриоттық әндер байқау болсын да, осы сіздердің қатарларыңыздағы жауынгерлер әрқайсысын көріп тұрамыз сол жарыстардан, командалық жарыстардан болсын, жүлделі орындарды да алып жатады. Мысалға, өткен жылы ғой деймін, өтірік айтпасам, өткен жылы ма, жалпы КТИ деп айтып жатамыз ғой, осы кісінің сарбаздары бірінші орынды алды жайдарман ойындарынан қала бойынша. Бұл дегеніміз біздің жігіттердің 8 қырлы бір сырлы екенін дәлелдеп отырады жалпы. Өзіңнің жалпы қанағат, осы уақытқа дейін жеткен жетістіктерің бар ма осы? Спорттық жарыстардан болсын, қандай да бір. Осы уақытқа дейін жеткен жетістіктерім бар. Яғни осы қыс айында жаңағы орталық өңірлік қолбасшылығының жаңағы Қарағанды қаласында жаңағы КВН несін жарысынан біздің әскери бөлім бірінші орын алды. 15 жаңағы Ақмола бойынша қалалардың ішінен. Соның ішінде мен үздік ойыншыны марапатына ие болдым. Жалпы мынау түсінбей отырғаным, жалпы әскери адамдарға қарасаң енді мінезі бір тұйық, сондай нығым болып келеді ғой. Мынау КВН ойындары деген ол жайдарман енді күлкінің ойыны. Осының сыры неде, бірақ үздік негізі сіздер шығып жатасыздар. У нас КВН проводится в части, потом проводится региональное командование, которое относится 9 частей,
которые Петропавловск, Костанай, Астана есть, Степногорск. Вот тогда вот наша воинская часть, вот мы ездили, заняла первое место. Поздравляю. И Ханагат был лучшим игроком КВН. Хорош. Жеті қалы бәсіл болып, істеу сол солдаттарды өз таланттарын көрсетті. Ну, мы вас еще об этом подробно расспросим, но у нас сейчас есть музыкальная пауза. Я осындай әдемі сұхбатымыздың дәмі кетіп қалмау үшін осы жерден бір музыкалық үзіліс беріп алайық, содан кейін сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Да, не переключайтесь, впереди много интересного. Заглянул в соседний сад, там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою зорьки летние встречать. Раз кудрявый клен зеленый лист резной, здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раз кудрявый резной. Раскудрявый клен, зеленый лист резной, здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Мы друзья, перелетные птицы, только вы наш один нехорош. На земле не успеешь жениться, а на небе жены не найдешь. Все потому, потому, что мы пилоты, небо наш, родимый дом. Первым делом самолеты, ну а девушки потом. Первым делом самолеты, ну а девушки потом. Еще раз доброе-доброе утро, наши дорогие телезрители. Ну а мы напоминаем, что впереди прекрасный праздник, 7 мая, День защитника Отечества. Поздравляем, наши дорогие защитники, с наступающим вас праздником. А мы с Байбулатом продолжаем нашу программу. Я жалпы, біздің бағдарламамызда, өздеріңіздің шарымдарыңыз жалпы, соңына да жетіп қалған екен, осы уақытта, осы
эфирді пайдалана отырып, алыс жақындағы осы ата-аналарыңызға, туыс туғандарыңызға болсын сәлем жолдап, осы мереке қарсаңында мерекемен құттықтасаңыз болады жалпы. Иә, осы мейрамды пайдалана отырып, өзімнің жақындарыма, ата-анама, достарыма сәлем жолдаймын. Және де сіздерге де бір мейрамға қарсы бір кішігірім өлең шығарып едім. Соны оқып өтсем, рұқсат берсеңіз. Әрине. Тақырыбы «Батыр ұрпақ күннің түскен жарығы» деп аталады. Тәуелсіздік ұлтымызға берілген үлкен бақыт, үлкен батырлар арқасында өшкеніміз жанып, отан қорғау әрбір жігіт бастарманы жылдан жылға көбейіп сарбаздары, жауға қарсы ерлігімен көрінген Үмбетов, Отарбаев, Тоспол ағаларым, жанын қияр ел үшін, жер үшін таусылмасын осындай қазағымның батырлары. Жауаптылық ер жігіттің қаруы, батыр ұрпақ күннің түскен жарығы, шындық жеңер шырылдаған ақыры, көбейсінде көбейсін ұлттық ұлан батыры деме. Өте тамаша. Замечательно. Ерекжан, мы хотели бы немножко остановиться на ваших орденах. Что они значат? Чуть-чуть расскажите. Ну, это у нас окончание. Ламбик. Что это, можно сказать, символика нашего института. Когда по окончании нашего института дается ламбик. Это у нас классность. Это, как сказать, она... Насколько профессионализм, потому что первое идет, если военнослужащий нету классности, потом дается третья классность, вторая классность, нарастающая первая класс, и потом дается мастер-наставник щебе. Это у нас получили на 20-летие военного института Национальной гвардии, наш Петропавловский, и наш выпускной, который, что весь 17-й выпуск 2017 года у них есть этот ламбик. И самая медаль – это «Зюдюк спортши», это воин-спортсмен, который дает военнослужащим, которые занимались спортом и показывали хороший результат. Замечательно. Поздравляем. Мы думаем, это все заслужено. И пару слов от вас для наших телезрителей и ваших родных. Во-первых, хочу всех поздравить с предстоящим праздником. Всем пожелать здоровья, семейного благополучия, карьерного роста. Хотел передать привет своим родителям, которые в Алмате уже 5-й год особо уже меня не видят. Только бывает, что звоню редко, только год один раз приезжаю. Вот. Хотел пожелать здоровья своей бабушке, которую я уже долгое время не вижу. Еще раз поздравить своих братишек тоже предстоящим праздником. Пожелать им здоровья, мужского характера, росли, были настоящим патриотом своей страны. И еще раз всех поздравить с предстоящим праздником. И мы вас поздравляем с наступающим праздником. Очень рады, что вы сегодня к нам пришли, разделили это утро с нами. Всего вам самого-самого лучшего. Спасибо. Ендеше, құрметті көрермендер, біз музыкалық үзіліске кезек береміз. Да, у нас песня посвящается всем защитникам Отечества. Давайте вместе послушаем. Yellow.
Осыдан кейін осындай керемет рок беретін әннен кейін біз әрмен қарай бағдарламамызды жалғастырамыз. Бізге келіп жеткен қонақтар легі бар екен. Солармен жалпы таныстырып өтсең. Да, хотимо познакомить с нашими новыми гостями, тоже с защитниками отечества, будущими или настоящими. Узнаем это прямо сейчас. И у нас в гостях Аян Канабекулы и Ашербек Данияр. Как вас настроение? Таңғы көңілге қалай жалпы? Таңғы көңілге өте жақсы. Бүгін таңымызды сіздермен бірге бөлісіп, осындай мерекен қарсаңында, осындай керемет қаламызда көрсіп отқанымызға қуаныштымын. Мереке барлығымызға құтты болсын. Сол. Рахмет. Познакомьте нас и телезрителей с вами поближе. Чем вы занимаетесь, откуда вы? Менің есімім Аяған Аян Қаныбекұлы. Азаматтық қорғаныс жоғарғы көпсалалы колледжінде 2013 жылдан бастап төтенше жағдай және өрт қауіпсіздігі мамандықтары бойынша жұмыс жасаймын, мұғалімдік қызмет етемін. Жалпы Айыртау ауданы Қымтөкен ауылының тумасымын. Сол негізі жалпы айтатын. Сіз? Мен Ашырбек Данияр Қайратұлы, Азаматтық қорғаныс жоғары көпсалалы колледжінің бірінші курс студентімін. Өзім жалпы Алматы облысы Қарасай ауданынан осында келдім. Жалпы осы оқу орынға түскен серпін бағдарламасымен осы оқу орынға түстім. Почему вы решили выбрать именно эту профессию? Бұған бір себеп болған. Өткен 5-ші сыныбында осындай бір төтенше жағдай болған. Бір адам суға батып кеткен кезде сол адамды құтқарып, және алдыға мақсат қойдым құтқарушы болуға. Сол себептен қазір төтенше жағдайды қорғау сол мамандығымда оқимын. Это очень почетно. Мы прям гордимся, что вы сегодня у нас в студии. Рахмет. Жалпы қазіргі таңда өртке қарсы жоспардан тыс оқу жиындары болып отыр қаламыз бойынша. Осы жайында айтып өтсеңіз, қандай ойын сауық орындарын қамтамасыз етіп жатырсыздар? Осы қалай өтіп жатыр жалпы? Иә, жалпы мынау өртке қарсы дейміз, төтенше жағдай дейміз, негізі мынау көктем айларында бұл біздің осы Қазақстанның үлкен бір зардабы деп есептелінеді. Су тасқындары содан аман есен шығып, міне қазір жаздық кездерге дайындалып жатырмыз. Негізі біздің колледжде жалпы мынандай өртке шығу немесе төтенше жағдайда жалпы жұмыс жасау қарастырылмаған, бірақ практикалар жұмыстар жақсы жүріледі. Мынау бізде мысалы қыс кездерінде біз негізі әртүрлі не бойынша, сала бойынша, оның ішінде төтенше жағдай бар, оның ішінде өрт қауіпсіздігі бар, жалпы адамдарды құтқару жұмыстары бар, өзін өзі құтқару тәсілдері бар. Соның барлығын қыс кезінде теориялық түрде қамтимыз да, мына жаз кезінде осының барлығын білген балаларға үйреткенімізді практика жүзінде жұмыс жасап, мына біліктілігін дамыту мақсатында жұмыстарды арттырып, тек қана осы практикаға көңіл бөлеміз. Жұмыс жасаймыз сол бойынша. Ал болашақта негізі өзі колледждің миссиясы кәсіптік және техникалық мүмкіндіктерді пайдалана отырып, осындай қоғамға, елімізге мамандарды дайындау болып есептеледі. Сондықтан да сол бағытта қазір талмай жұмыс жасап жатырмыз. Много желающих защищать наших граждан. Бізде енді осы колледжді былтырғы алдыңғы жылдардан бастап грант дейміз ғой. Қазір мемлекеттік тұрғыда бөлінген грант бағдарламасы бойынша, одан бөлек серпін бағдарламасы бойынша, көптеген 5 облыс бойынша серпін бағдарламасы бар. Оңтүстік Қазақстандар, Маңғыстау облыстары, одан қалды Алматы облыстары осының барлығын қамтып серпін бағдарламасы бойынша оқуға түсіп жатыр. Биыл серпін бағдарламасы бойынша біз 20 білім алушыны қабылдадық. Оның біреуі өздеріңіз көріп отырған Ашырбек Данияр. Мен өзімнің колледждегі білім алушым. Негізі түскісі келетін, өз ынтасын білдіріп, төтенше жағдай азаматқа, қоғамға қызмет еткілері келетін адамдар өте көп. Қазірден бастап осы колледжімізге телефон соғып, хабарласып, алыс жақтан, оңтүстік Қазақстан, Шымкент қалалары, Қызылорда облыстары, осы жақтардың барлығынан звондап,
біздің колледжімге қызығып, қай кезде приемный комиссия бастады, қабылдау комиссиясы дейміз ғой. Соның барлығына хабарласып, білісіп жатқан жайлар бар қазіргі кезде. Вот смотрите, профессия очень важная, нужное направление у колледжа очень серьезное. Преподавательский состав должен быть очень квалифицированным. Это именно Кокшетауский состав, или вы тоже собрали специалистов со всего? Ну, біздің негізі мен осы айта кететін нәрсе, но азаматтық қорғаныс көп салалы колледжі, оған дейін Көкше колледжі болды, академиясы болды. Мен соның түлегімін 2013 жылдан бастап бітіріп, қазіргі кезде 5 жыл болдым. Осы педагогический стаж дейміз ғой, мұғалімдік стажыма. Ал жалпы біздің колледжде жалпы менен бөлек, мынау КТИ Көкшетау техникалық институты сол жерден келіп мұғалімдер сабақ береді. Одан бөлек өзіміздің мысалы басқа да осы сол оқу орындарды бітіріп келген үлкен мамандандырылған жаңағыдай үлкен білікті жаңағыдай оқу орындарын бітіріп келген мамандар жұмыс жасап жатыр. Әртүрлі семинарларға қатысып, әртүрлі конференцияларға білім алушыларды қатысып, соған жетекшілік етіп жатқан жайымыз бар. Өте тамаша. Жалпы қандай оқу барысы жайында айтып өтсең, қандай сабақтар өтіледі, қандай мысалға бағана айтып отыр ғой, қандай да бір жұмыстар қарастырылып жатыр, қандай? Да, Данияр, вы только на первом курсе учитесь, расскажите, что интересного? Сабақ тестілері. Бірінші жарты жылдық, бірінші семестрде бірінші теориялық өтеміз, сосын екінші семестрден бастап практикалық жұмыстар жасай бастаймыз. Практикалық жұмыстарда ол жағы арқаны төтенше жағдай кезінде арқанды қалай байлау керек екенін және киімдердің штурм соны қалай жылдам әрі тез қалай кию керек екенін соларды практика жүзінде өтеміз және өзіміздің мамандыққа тығыз байланысты жағы сабақтарды өтеміз. Мысалы, жаңағы тіршілік қауіпсіздігі, жаңағы оның ішінде жаңағы адамзаттың және табиғаттың жаңағы қоршаған ортаның жалпы несі, және электротехника деген сабақтар бар. Сосын топография деген сабақ бар, осы Аян ағай өзі береді бізге, жалпы картамен жұмыс жасайтын. Және тағы да басқа сондай практикалық сабақтар өте көп. Вы как иногородний студент, вам предоставили арендное жилье или что-нибудь такое? И я қазіргі таңда жатақханада тұрып жатырмын. Бірінші. А то, что нас смотрят регионы, если они захотят учиться, им нужно знать, куда отправлять своих детей, какие условия есть, с вашим сработармыз. Я жалпы колледжде екі жатақхана бар, ұлдардікі және қыздардікі. Жағдайлар жақсы. А негізі, но колледжімізде жатақхана оған деймін, осы оқушылар, білім алушылар қазіргі таңда ең бірінші керек ететін оңтүстік, әртүрлі айтып отырмын, жаңа шығыс және батыс Қазақстаннан жан жақтан түкпір-түкпірден келіп жатыр деп, соның барлығын ең бірінші қажет ететін ол баспана ғой, жатақхана мәселесі. Оның барлығы біздің колледжде қарастырылған. Қазір қыздарға бөлек, жаңағы ұлдарға бөлек. Оның ішінде жалпы әр мысалы бөлмелерді екі баладан немесе үш баладан тұруға, тығыз болмауға, жылы су дейміз, суық су, бұның барлығы жаңағыдай ұсақ түйек нәрсе болғанмен да айтуға. Бірақ балаға дегенде бұл үлкен көңіл аударатын нәрсе, өйткені жаңағы баланың тұруы, баланың жаңағы таза жүруі, оның осы қалада, осы Көкшетаудағы бұларға жаңа бір серпіліс қой, шынымен жаңа бір көрініс, жаңа бір өмір деуге болады, жаңа бір бақыт деуге болады. Осының барлығында біздің азаматтық қорғаныс көпсалалы колледжі дұрыс бағыт-бағдар бере білу, осының ішінде біз баспананы да қарастырған болатынбыз осы жатақхана ретінде. Жатақхана барлығы қамтылып, қазіргі сәтте барлығы риза. Негізі жаңа колледжге түскен кезде біз біріншіден колледжіміздің мүмкіншілігін көрсетеміз, жаңа кәсіптік және технологиялық деңгейін, оның жаңағы қаншалықты жұмыс жасап жатқанымызды көрсетеміз, мұғалімдік коллективті көрсетеміз.
одан кейінгі жаңағы ең бастысы осы жатақхана мәселесі, библиотека дейміз жаңағы, кітапхана. Кітапхана мәселесі, асхананың жаңағы мүмкіншіліктері, тағамының құрамы, осының құрамына дейін, оның сапасына дейін барлығын көрсетіп, таныстырып, жаңағы білім алушы бізге келіп, бірінші қыркүйектен бастап оқуға жаңағы бейімделе бастағаннан кейін осы дүниелерді біз бірден қамтып, қарастырып өтеміз. Да, это действительно очень важно, потому что приезжают, по сути, дети с 16 лет, правильно? Нет. Барлық жағдай жасалған дейсіз ғой. Жас аралығы қандай? Жаңа бізде 9-шы сыныптан кейінгі жаңа өзіміздің математика, физика және қазақ тілі, жаңа қазақ тілдерінен түскен орыс тілдерінен жаңа математика, физика, орыс тілдерінен емтихан қабылданады. Және содан кейін 9-дан кейінгі және 11-ден кейінгі балаларды өзіміздің колледждерге қабылдап, емтихан арқылы, сосын емтихан арқылы және де мына төтенше жағдай және өрт қауіпсіздігі мамандықтары бойынша біздің білім алушыны қабылдаған кезде ең басты қоятын талабымыз бұл медициналық дайындықтың дұрыс болуы. Өйткені бізде мысалы өзінің жаңа жүгіру нормативтері бар, одан кейін жаңағы денсау баланың жаңағы кітапшасы бар деген сияқты, осының барлығын қарап, одан кейін жаңа өзіміздің колледждің тәртібі бойынша қойған нормативтер бойынша сол бойынша баланы жаңағы жұмыс жасап, соны қабылдау процестерін жасаймыз. Өте тамаша, рахмет. Думаю, была очень полезная информация для всех телезрителей и для нас в целом, а у нас для вас есть еще одно. Да, біз тағы бір айдарымызға кезек берек, осы жерде сұхбатымыз сәл ұзап тұрып, содан кейін әрмен қарай жалғастыратын боламыз жалпы. Ендеше. Не переключайтесь. Поэзия, сәбидің күнәсіз ажары, жарқын жанары, күміс күлкісі, жанды қуанышы. Поэзия, көрікті қыз жүзінің ұялшақ, албырт, қызғылт, теңіздей, көгілдер, аспандай, тұңғиық көзінің сәулесі. Ендеше біз елегиялы кетіптер айдарында кезек береміз, біздің арна қосулы болсын. Қасырқағанда тас жауған, тау болды ұйықтар айлағым. Қасқырдан анау қас жаудан тартып ап апан жайладым. Жетіп бір құлан қайырып желкеден алдым жеміттеп, тағыдан олжа айырып тарпанды міндім көліктеп. Батырша күліп түрегеп, отырдым жылап ақынша. Жанымды тостым міне деп жолбарыс тағдыр атылса. Суықта суыр асым боп сусынын бастым мұзбенен. Жатырым оның асыл деп жандастым қабылан қызбенен. Қасқайып өстім шыңында, қарада беріш қайың боп. Ендігі қалған ғұмырда езілетұғын жайым жоқ. Ақыры барып жатам бір, сен айтпа маған тамұқты. Тапқан екенсің атағдыр талқыңа көнер ғарыпты. Кетеді шахит сорласа, несі бар қорқар затылдың, опыстық жасы болмаса, ана бір қабылан қатын. Еще раз доброе утро всем тем, кто к нам присоединился. Надеемся, утро для вас наступило действительно добрым, раз вы его встречаете с нами. А мы с Байбулатом продолжаем вас знакомить с нашими гостями. И мы знаем, что колледж взял серьезное направление. По каким специальностям идет подготовка? Жалпы, жаңа біз колледжде негізінен екі корпус қарастырылған. Ол бірінші көктем 18, екінші Капцевич улицасындағы. Жаңа 247 адрес бойынша. Бұл жерлерде бірінші жаңа көктем 18-де бұл жаңа тек қана төтенше жағдай және өрт қауіпсіздігі мамандығы бойынша жалпы барлық жаңа оқу жиын жаттығулары өтетін, практикалық жаңа жұмыстар жүретін барлығы сол жерде қамтылған. Жаңа өз білім алушымыз айтып отыр ғой, Әшірбек Данияр, жаңа өртке және төтенше жағдайға барлық жағдай осы көктем 18 мөлтек ауданында орналасқан жаңа біздің бірінші екінші корпусымызда барлық жағдай қамтылған. Ал бірінші корпуста бұл жаңағы жалпы білім беру. Жалпы білім беру дегенде бұл жерге дене шынықтыру бар, жаңағы начальное образование дейміз ғой, бастауыш мектеп, мектепке дейінгі дайындық, осының барлығы дизайн, спорт, туризм, осындай мамандықтар қамтылып, қазіргі таңда әртүрлі сала, әртүрлі мамандық бойынша әр жақта, әр бағытта мұғалімдер жұмыс жасап жатыр. Негізінен практикалық және де теориялық жұмыстар осы колледж қабырғасында
колледждің айналасында осы жұмыс жасалынып, жетістіктері барлығы қазір осы таңда көрініп келе жатыр. Өте тамаша. Біз өз кезегімізде сіздерге рахмет айтқымыз келеді. Я алда қойған жоспарларыңыз орындалып, осы албырт, алғыр өзіңіздің шәкірттеріңіз көп болсын дегіміз келеді. Ал сізге оқуыңызға табыс тілейміз. Да, еще хотим напомнить, что у нас в гостях герой еще в маленьком-маленьком возрасте спас человека и дальше продолжает нести почетное звание, чтобы стать спасателем. Правильно? Удачи вам, с наступающим вас праздником, всего вам самого-самого лучшего. Рахмет. Құрметті көрермендер, біз осы жерден көкше нұры таңғы танымды көңіл ашар бағдарламасын кезекті шығарын аяқтаймыз. Әрбір таңдарыңыз арайлы болсын десеңіздер, көкше арнасымен бірге ояныңыздар, аман сау болыңыздар. Менімен бүгінгі осы тамашадай бүгінгі эфирді жүргізген менің әріптесім Диана. Ну и Байбауат, наш тоже защитник Отечества, и хотим еще раз поздравить вас с наступающим праздником. Не забывайте, что это будет 7 мая, и всех будем рады видеть на главной площади в Кокштау.